Петропавл тұрғыны бауыр еті баласына 6 жыл бойы алимент төлемей келген. Полицейлер міндетін орындаудан жалтарған солтүстік қазақстандық көкек әкенің қазіргі уақытта Алматы қаласында жүргенін анықтады. Бұл ақпарат жеке сот орындаушысына берілді. Жалпы мамандар көші-қон қызметі басқармасының қызметкерлерімен бірлесіп, алимент десе ат тонын ала қашатын ата-аналарды іздестіру акциясын өткізіп жатыр. 4 күн ішінде балалар алдындағы берешегі бар 9 адам анықталды. Сондай-ақ туыстық қатынастарын жоғалтқан бесеу, қарыздарын төлемеген 3 адам табылды. Полицейлер жолдағы тексерісті күшейтті. 16 желтоқсаннан өңірде мас жүргізуші профилактикалық шарасы өткізіліп жатыр. Рейд жол қозғалысы ережелерін өрескел бұзушылықтарды анықтауға бағытталған. Күн сайын орта есеппен облыс жолдарында полицейлер 3 мас жүргізушіні анықтайды. 10 күн ішінде осындай 31 факті тіркеліпті. Тізгінге ішімдік ішкен күйінде отырған жандар 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Және 7 жылға көлік басқару құқығынан айырылады. Тағы бір статистиканы тілге тиек етейік. Облыста 11 ай ішінде мас жүргізушілердің кесірінен 26 жол көлік оқиғасы болған. 6 адам қаза тауып, 27-сі түрлі дене жарақатын алған. Жылдан бері солтүстік Қазақстан облысында әкімшілік құқық бұзушылықтардың бірыңғай тізілімі ақпараттық жүйесі жұмыс істейді. Жаңашылдық өзінің жақсы қырынан көрсете білді. Бас прокуратураға қарасты құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеттің өнімі әкімшілік іс қозғай алатын 70-ке тарта мемлекеттік органды біріктірген. Также интегрировал 19 банков второго уровня. Сонымен қатар ақпараттық жүйе екінші деңгейлі 19 банкты Қазпоштаны біріктірді. Мұның өзіндік артықшылықтары бар. Бұрын әкімшілік құқық бұзушы айыппұл төлеу үшін банкке баратын және түбіртекті тиісті мемлекеттік органдарға апаратын. Қазір шаруаны ұялы телефонның көмегімен үйде отырып ақ тындыра беруге болады. Ал салынған айыппұлдың саны да көлемі де аз емес. Биылдың өзінде өңірімізде жалпы сомасы 490 миллион теңгеден астам 111 мыңға тарта бұзушылық тіркеліпті. Ұсынылған дерекке сүйенсек, берешектің басым бөлігі мобильді қосымшалар арқылы өтелген. Путем установленных фото видео камер. Әкімшілік құқық бұзушылықтардың бір бөлігі фото видео камералар арқылы анықталды. Көпшілік жақсы білетіндей, қарашаның 16 күні Петропавлда 28 құрылғы жұмысын бастады. Қондырғылар тіркеген деректі ақпараттық жүйе автоматты түрде өңдеп, хабарламаны құқық бұзушыға жібереді. Орнатылған камералар жүргізушілерді біртіндеп тәртіппе үйрететін сияқты. Әйтпесе арамызда ережеге пысқыра қарайтындар баршылық. Мысалы, жақында бір жігіт 4 күн ішінде 10 рет тәртіп бұзған. Оған автоматты түрде 200 мың теңгеден астам айыппұл салынған екен. Қоса кетейік, хабарлама келген күннен бастап құқық бұзушы 7 тәулік ішінде тиісті соманың 50% төлеуге құқығы бар. Облыс полицейлері қала тұрғынынан жарты келіге жоқ синтетикалық есірткі тәркіледі. Зиянды заттар күдіктінің ауласынан табылған. Тінту барысында кристалл тәрізді зат салынған зиплок пакет тәркіленді. Алынған дүниенің жалпы салмағы 500 граммға жоқтайды. Бұл аса әрі көлемге жатады. Аталған факты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Материалдар сотқа өткізілді. Жалпы биыл Қылмыстық тәртіп сақшылары есірткі сатты деген күдікпен 82 адамды қолға түсірген. Заңсыз айналымнан 425 келі есірткі алынды. 3 килограммнан астамы синтетикалық түрі. Қылқан жапырақты ағаштарды заңсыз кесудің алдын алу полицияның жаңа жылдық мереке қарсаңдағы міндеттерінің бірі. Осы айдың 15-нен облыста шырша акциясы өткізілуде. Табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері орман алқаптарына сауда нүктелеріне рейдтер жүргізіп жүр. Оларға өңір бойынша орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының өкілдері қатысуда. Полицейлер орман қорына кірмейтін ағаштар мен бұталарды заңсыз кесіп, жойғаны не зақым келтіргені үшін жеке тұлғаларға 50, орман қорына кіретін ағаштар мен бұталар үшін 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынатынын ескертеді. Келтірілген шығын сомасы 100 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Бенгал оты, тарсылдақтар, аспанға ататын от шашулар, жаңа жылдың сәнін келтіретін дүниелер көп. Бірақ сол сәнінің өзін дұрыс іске жарату керек. Пайдалану тәртібі сақталмаса, салдары соқпақты болуы мүмкін. Әуелі тауар заңды түрде сатылуы керек, яғни қолдану мерзімі құжаты тағысын тағы. Пиротехникалық затты сатып алғаннан кейін нұсқаулығын оқу керек. От шашу сатып алар кезде оның құрамына
қалай қолдану керек екеніне мұқият жүн салып оқығандар дұрыс. Ең басты айтып өтетін жайт ол бір бөлмеде немесе бір ғимараттың ішінде отшашуларды қолдануға қатаң тыйым салынады. Отшашулар орнатылған жерге балаларды жолатпау керек. Көп жағдайда аталған талаптардың ескерілмейтініне рейд барысында көз жеткіздік. Алыстан мамандардың келе жатқанын көзі шалған сатушылар тауарды үстінен жаба салып ізін суытқан. Есін қанша күткенімен ешкім келген жоқ. Данный мероприятие проводится с целью... Петропавл қаласының аумағында өрттің алдын алу. Сондай-ақ тұтынушының жарақаттануын болдырмау мақсатында рейд жүргізіп жатырмыз. Сатушы тауарды заңсыз сатқан жағдайда оған бірінші рет ескерту айтылады. Құлақ аспаған жағдайда 25 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Рейд барысында мамандар тұрғындарға қауіпсіздік ережелері жазылған жадынамалар таратты. Гүлден Сембаева, Ринат Шапшудинов, МТРК. Жамбыл ауданында учаскелік инспекторға қызметтік үй берілді. Су жаңа нысан Жамбыл ауылында бой көтерді. Мейірбек Құрманов қызмет көрсететін округ құрамына 6 ауыл кіреді. 6 ауыл, Асамы Жамбыл, 94, 515. Ауданы 60 шаршы метр болатын нысан екі блоктан тұрады. Бір жағы тұруға арналса, екінші бөлігі жұмыс істеу үшін жабдықталған. Бұл облыста ашылып отырған осында 7-ші учаскелік пункт. Жамбылдағы нысанның ашылуына облысты полиция департаментінің бастығы Айдын Қабдулдинов қатысты. Жергілікті тұрғындармен жүздескен ведомство басшысы өңірдегі ахуалды баян етті. Хочу ознакомить вас с криминогенной обстановкой в регионе и Жамбылском районе. Жамбыл ауданындағы криминогендік ахуал тұрақты. Жалпы облыстың өзінде соңғы 7 жыл ішінде қылмыс саны 2 есеге азайды. Биыл денсаулыққа зиян келтіру, қарақшылық, тонау, ұрлық, мал ұрлығы сияқты қылмыс түрлері кеміді. Бұл күні Пресновка ауылында марапаттау рәсімі де өтті. Ауданның 4 тұрғыны ішкі істер органдарына жәрдемдескендер үшін полиция департаментінің алғыс хаттарымен марапатталды.